Ассалаумағалейкум, қадірлі қазақ елі. Ассалаумағалейкум, Ереке. Ассаламағалейкум, қазақ халқы армысыңдар, ағайын жұрт. Ассаламағалейкум, Абзал. Баршаларыңызға қайырлы кеш. Ағайындар, бүгінгі біздің көтерейін деп отқан сұхбатымыз енді сол 6 маусым күні болатын біздің бейбіт митингіміздің талаптары жөнінде, яғни жаңағы оның ішінде бүкіл қазақ халқына маңызды жер мәселесі, осының төңірегінде бүгін әңгіме сұхбат құрғымыз келіп отыр. Енді соны бастай берейік. Ал Абеке, мен сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Енді оның алдында бір қысқаша айта кетейін. Негізінде өзі әрбір адамның, оның ішінде қазақтың ұлттық болмысында жер деген ол отан, жер деген ол ана. Яғни отанын не анасын сату, не жалға беру деген ол түсініксіз ұғымда негізінде бізге қазақтың болмысына, қазақтың түсінігінде. Сол жайлы сізге сұрақ қойғым келіп тұр да, ол мысалы жерді, отаныңды, жерді, анаңды қалай сатуға болады, қалай жалға беруге болады? Оны жалға берем деп жүргендер кім? Осының төңірегінде сіз бір ой өрбітсеңіз. Ереке, баса айту керек. Жерсіз ұлттық мүдде құндылықтары қалыптаспаған және қалыптаспайды. Өйткені қазақтың кез келген мәселесі, барлық мәселесі, ұлттық мәселелердегі шешу қасиеттері осы жердің, ел мен жердің тағдыры төңірегінде өрбіген. Өйткені сол себепті жердің, еліміздегі, жеріміздің, қазақтың әрбір ұлттық мәселелері бар, жаңағы тіл болсын, тарихы болсын, байлығы болсын, осы мәселелерді шешу, ол жерді қорғаудан басталған және солай жалғасқан. Осы уақытқа дейін солай жалғасып келе жатыр. Және жер біздің ұлттық мүддеміз. Біз ұлттық мүддемізді қорғау, ұлттық мүддені қорғау, мемлекеттің мүддесін қорғау әр замандағы ұрпаққа міндеттелген. Ол қазір өмір сүріп жатқан бізге міндеттелген. Біз өзімізді, жерімізді қаншалықты сақтап қала аламыз? Өзімізге аманат етілген жерді қалай сақтап қаламыз? Біз осы жолда не істей аламыз? Өйткені жер біздің ата-бабамыз өмір сүрген, солардың таңбасы қалған, солардың басып өткен жерден қалған, ізі қалған біздің қасиетті мекен деп түсінген. Қазақта жер, ана, ата мекен деген қасиетті ұғымдар болған қазақта. Біз соған қарап отырып, қазақтың қаншалықты біздің ата-бабаларымыздың жерге деген махаббатын, жерді қаншалықты қымбат тұтқандығын, жерге деген қаншалықты жақын болғандығын көреміз. Және біздің ата-бабаларымыз жерді ұлттық құндылықтар, ұлттық мүдде дегенде, олар ешқашанда сөз жүзінде қалмаған. Олар іс жүзінде жерді аялаған, күткен, қорғаған, жерді құрметтеген, жерді қымбат тұтқан. Жер біздің өмір бойғы адамдардың, қазақтың өмір сүруінің бір энергиясының бір сол түбі, көзі ол жер. Және қазақтың өзіне деген және болашаққа деген сенімі ол жерге деген сезімнен туған. Қазақ бір-бірін жатсынбаған. Қазіргідей айтып жүргендей, қазіргідей көрініп жүргендей, қазақ руға бөлінбеген, рудан құралған. Олар солайша тіл, дәстүр, рухани тұрғыдан біртұтас болған. Қазақ жерді Алланың, жаратушының өзіне берген сыйы, ұлттың ортақ меншігі деп қарастырған. Көрдіңіз ба? Үлкен құндылық, мән берген. Және осы жер мәселесіне келген кезде қазақтың сол жер иеленуші, ұлттың, қазақтың құқығы, мүддесі ескерілу керек. Өйткені осы жер үшін күрескен, жер үшін жан берген
азаматтардың, біздің ата бабамыздың ісі, қасиетті ісін қорлау саналады. Егер біз жерді сататын болсақ, олар өмірден өтіп кеткенмен, олардың маңдай тері, қаны осы біз өмір сүріп жатқан жерге тамды. Бірақ қазіргі мынау ұлттық табиғаттан жұрдай, рухани кедей, рухани тұрғыдан өтте сондай бір мүшкіл халдегі кешегі ата бабаларымыздың ел үшін, жер үшін жасаған қасиетті істерінен мүлдем бейхабар адамдардың жоғары билікте отыруы үлкен қауіп. Қараңыз, бұл үлкен қауіп. Өйткені жерге осы 30 жылдың ішінде әуел бастан нүкте қоюға болатын еді. Жер шетелдіктерге сатылмайды, жалға берілмейді деп. Қазақтың көңілін орнына түсіріп қоюға болатын еді. Бірақ мынау жоғарыдағы шен-шекпенділер, бай-бағландар жерге оқтын көзін тігеді. Қайтып айналып соғады. Кешегі 2016 жылы тоқтатқан кезде оның өзі уақытша 5 жылға мораторий жарияланды. Бұл демек, билікте отырған азаматтар, билікте отырған өздерін шен-шекпенділер халыққа қауіпті. Олардың сол отырысы біздің қасіретіміз. Жер біздің анамыз. Біз оны бермейміз. Біз соңына дейін күресеміз. Өйткені жерден айырылсақ, қазақ барлығынан айырылады. Жерсіз ел болмайды, елсіз жер болмайды. Бұл үлкен сұмдық жағдай, жерді сату деген. Сондықтан мынау жерді сату мәселесіне келгенде, жер сатылайын деп жатыр, жалға берілейін деп жатыр деген кезде жүрегі дірілдемейтін, намыс оянбайтын, селк ете алмайтын азаматтарымызға түсіндіргім келеді. Мынау биліктен жақсылық күтуге болмайды. Бұлардан тек қана опасыздық қана келеді. Өйткені жер жекеменшікті түсіндіріп өтейін. Ол әрбіріміздің, сіздің де, менің де 10 сотық болсын, 100 сотық болсын, гектарлап жер алуымызға мүмкіндігіміз бар. Қазақтан азамат ретінде. Оған біз үй саламыз ба, сауда орнын саламыз ба, мешіт саламыз ба, басқасын. Біздің талабымыз жердің шетелдіктерге мүлдем сатылуына, жалға берілуіне қарсылық, және соның заңда тайға таңба басқандай болып бекітілуін талап ету. Абеке, жаңа сіз айтып өттіңіз, расында да енді мен әдейі қатты бастадым. Енді ол ақиқатта жер ол отан, жер ол ана, біздің қазақтың ұғымындағы. Ол отаныңды сату, не жалға беру деген ұғымның өзі, мысалы, санаға сыймайтын ұғым. Арсыздықтың шырқаушыны. Ол қалды, одан да жоғары нәрсе бар, одан да ащы нәрсе бар. Жер ана біздің көшпенділердің жүрегінде, түркілердің жүрегінде жер деген ол ана, анаңды сату немесе анаңды жалға беру деген ол сәпсім. Жаңа сіз айтқандай, ондай кезде егер денең дірілдеп кетпесе, онда қазақпын деп айтып керек емес деп ойлаймын да, өзімнің өзім ойым сол, өзім солай деп білемін. Енді мынау қазіргі заманда жаңа сіз айтып өттіңіз, расында да енді оның басы, қасы, балық басынан шіриді. Ақиқатында Назарбаев, оның отбасы және соның айналасындағы бір, қалай айтуға болады, солардың серіктестері деп айтайық, по бизнесу. Серіктестері мынау бұрыннан бері олардың осы қадалғаны, оқталғаны, жұмысқа әрекеттері әртүрлі жағдайда біздің жерді шетелдіктерге сатып жіберу әрекетіне оқталған да, сондай неше түрлі әрекеттер жасағысы келген. Оның алдын қазақ халқы 2016 жылы алып, олар үркіп шегініп 5 жылға мораторий жариялап, енді ол 2021 жылы автоматически мораторийдан шығып, жаңағыны бұның алдындағы жасалынып кеткен жаңағы шетелдіктермен алдын ала жасалынған бүкіл келісім шарттар күшіне еніп кететін болса, онда біз ана жерлердің бәрі жаңағындай жалға беріліп кетеді. Ұзақ жылға жалға берілу деген сөз, ол пролонгация деген болады.
уақыты келгенде автоматически келесі уақытына ұзартылу, мысалы мына Байқоңыр сияқты. Сонда ол мәңгі сол елдің территориясы болып қалады. Енді әңгіме ондай емес. Менің түсіне алмайтыным, жарайды, Назарбаевтар, оның отбасы және олардың серіктесі, менің өзімнің жеке ұстанымымда, олар жеке көзқарасында менің конституциялық бұл азаматтық позициям, және мен соны айтуға құқылымын. Ата заңымыз. Менің ұстанымымда олар Қазақстан еліне, Қазақстан мемлекетіне үлкен опасыздық жасап жүрген азаматты адамдар деп ойлаймын да, өзімнің ұстанымым. Бірақ бір нәрсені түсінбегенім, мына 6 маусым күні біздерді 7-8 ай бойы сатқындар деп, басқалар деп қаралап, жала жауып келгендер, енді біздер мынау қазақ халқының ең қасиетті, ең құнды мәселесін алға көтергенде, жаңа өзіңіз айтқандай, адамның денесі дірілдемесе, жер дегенде, мысалы сол адамның денесін дірілдететін нәрсені көтергенде, жер шетелдіктерге сатылмасын, және жалға берілмесін. Біздің бір 6-7-8 айымыз бар 2021 жыл біткенше дейін. Соған дейін үлгерейік, осы заң шығартайық, жер кодексіне арнайы сондай заң шығартайық деп, осында алғашқы халық болып бірлесіп талап етсек, мына үкіметтегі олар да қазақтар, қазір мысалы мен сіздерге айтайын, ұлтжанды азаматтар көп қазақ халқында, қазір көп нәрсені түсіне бастады ел. 99% қазақ жерінен айырылғысы келмейді. 21 жылы үлкен қауіпқа еніп кететін түсінеді деп білемін. Мен оған сенемін, сенімдімін, өйткені мен қазақпын, және менің айналамдағы Қазақстанда енді қанша қазақ бармыз біз? Сол 7-8-9 миллион қазақ болсақ, солардың 99% әлі де қазақ деп ойлаймын, сенемін, сенімдімін. Бірақ соның өзінде де мен мына жаңағы кейбір ұйымдардың, кейбір топтардың 6 маусымда біздің жаңағы жер сатылмасын, және жалға берілмесін шетелдіктерге, және 6 миллион қазақтың несиелік қарызына амнистия жариялансын. 6 миллион қазақ деген әжептәуір, бүкіл қазақ халқы деп түсінуге болады ғой. Мысалы, бүкіл қазақ халқының мойнына қамыт боп, белін қайыстырып баратқан жүкті алып тастаңдар деп жетіп атқан талабымыз, жер және қазақ халқы, содан кейін біздің саяси тұтқындарда осы 3 қасиетті ұғымды біз ұран қылып, талап қылып, мәжбүрлейміз, істетеміз деп шығып жатқанда, қазаққа 3 қасиетті ұғымды қайдағы жоқ, 50 мың теңге, қайдағы жоқ, несиелік пайыздардың үстіндегі үстемелерін азайтсын, қайдағы жоқ, мына 3 айға шегертілген үстемелік пайыздарды кетірсін деген сапсым ұлттық мүддеге жаңағы 3 қасиетті ұғымның қасында, енді айтады ғой, шанның түйіріндей салмақ жоқ нәрсені талап қылып шығару, және де сол арқылы біздердің митингіміздің қазақ халқын біріктіретін осындай жер деген шаруаға алауыздық салғысы келіп тұру, мен соны түсінбей отырмын да, сонда бұлар қазақ па, қазақ емес пе? Енді мен қаралап жатқаным емес, мен сол қазақтарға жалғыз адамның мүддесін, жалғыз адамның абыройын бір кішкентай ғана топтың, олар өзлерін көп деп санаса да, 19 миллион қазақтың қасында, олар орысша айтқанда капля в море дейді. 160 мың болып кеткеннің өзінде, мысалы,
Мен ойлаймын 160 мың адамның ішіндегінің 99%-ы ұлтжанды азаматтар деп. Бірақ жаңағылардың көтереміз деп отқан ұрандарының ниеттерінің өзі мынау қазақ халқын әр кезде жер мәселесі біріктірген, соны түсіне алмай отқандарға бір адамның шашпауын көтеріп, соның еркіне құлап, қазақи еркіндігінен айырылып отқаны мені қатты қынжылтады. Енді осы тарапта мен сізден бір сұрарым, мынау біздің алаш қайраткерлеріміз бар. Олар өмірбақи жер және жерде өткен. Сол жайлы ой салсаңыз. Иә, жаңағы сіз айтып отырған билікке қарсымыз деп, билікті өзгерткісі келіп, елді дұрыс жолға жетелейміз деп жүрген топтарға қатысты алаш көсемдерінің де айтқаны бар. Соларға тиісті. Өйткені алаш көсемдерінің бірі Ахмет Байтұрсынов 1925 жылы Ақжол деген газетке жер жалдау жайынан, қараңызшы, тақырыбын қараңызшы, сол кезде өзекті болған, жер жалдау жайынан деген мақала жазған. Көрдіңіз ба? Сол мақаласын айтады. Мынау біз біреудің, жалпы жұрттың, билік дейді да, билік жағынан болсын, жасап жатқан іс-әрекетінің, жұмысының қисық екен, немесе түзу екен, дұрыс немесе дұрыс емес деп айту қолымыздан келеді дейді. Бірақ сол дұрыс емес қисық әрекетке біз тосқауыл бола аламыз ба дейді. Көрдіңіз ба? 95 жыл бұрын сол сұрақты қойған. Біз соған тосқауыл бола аламыз ба? Әрине бола аламыз. Өйткені біз сондай ұлтпыз. Біздің тарихымыз терең, батырлардың ұрпағымыз. Біз ауызды қу шөппен сүртетіндердің қатарынан емеспіз. Және сол мақаланың жалғасы Ахмет Байтұрсынов айтады. Билеріміз айтқандай дейді, жалғыз ағаш орман емес дейді. Көрдіңіз ба? Жалғыз жүріп күресу, ол бір ерлік танытқанмен, ол ұлтты қорғап қала алмайды дейді. Мақалада айтқан. Жалғыз жүріп күресу, ол ерлік танытқанмен, ұлтты қорғап қала алмайды. Нәтиже болмайды дейді. Көрдіңіз ба? Сөйтіп олар сол себепті Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Әлихан Бөкейханов, Халел Досмұхамбетов, Жүсіпбек Аймауытов, мықты болған олардың барлықтары. Біреу дәрігер болған, біреу физик болған, біреу филолог болған мықты азаматтар бірігіп Алаш партиясын құрған. Көрдіңіз ба? Алаш партиясын құрып, бірігіп күресуді қалаған. Қазіргідей жеке шабуылды емес, аттандап, ұрандатып, құрайғай жалаң айғаймен, даңғазалықпен уақыт өткізуді ойламаған. Олар біріккен. Солай ол мынау кеңес үкіметінің орыстардың патшалықтың бітті алдында ұйқысын қашырған. Көрдіңіз ба? Оларға оңай болған жоқ жағдай. Олар сондай бір қан құйылы, қанды қол, сондай қаныпезер биліктің астында тұрып, айлакерлікпен, өздерінің ақыл ойымен, өздерінің алғырлығымен, білімділігімен, олардың ойын түсініп, олар не істеп жатқанын алдын ала біліп, соған күресе білді. Бұны сол Әлихан Бөкейхан бастаған алаш азаматтардың қасиетті ісі деп біз бағалаймыз. Біз және солардың жасап кеткен ісін жалғастырып, солардың аманатына қиянат жасамаймыз. Және біз барынша күресеміз, және әрбір азаматты осы елдегі елім деп жүрген, жерім деп жүрген ақ жүрек азаматтардың барлығын осындай ұлттық мүддеге келген кезде бірігуге шақырамыз. Біздің әрқайсымыздың жүрегімізде болу керек. Егер мына елді мен қорғамасам, кім қорғайды деген сөз болу керек. Біз солай жұмыс істеу керекпіз. Өйткені жер біздің анамыз, жер қасиетті, жер ол ұлттың меншігі, халықтың қазынасы, жер ол тауар емес. Ол сатылатын тауар емес жер. Біз осыны әрбір азаматқа жеткізіп түсіндіруіміз керек. Ақпараттық жағынан. Сондықтан әрбір қазаққа айтарым, мынау 6 маусым күні 3 тақырыппен шығатын. Мынау несиеге бір реттік амнистия жариялау және жердің шетелдіктерге жалға берілуіне, сатылуына қарсылық және Макс Боқаев бастаған. Неге Макс Боқаевтығын айтып отырмын? Бізді саяси тұтқындар бар. Осы жер үшін 2006-тан бері түрмеде отырған азаматты осы жер тақырыбын шыққандықтан соны баса айтып отырмыз, және барлық саяси тұтқындардың шығуын біз талап етеміз. Өйткені біз мынау адамдар көміне шатасады.
Бізде зиялы қауым қайда дейді да. Зиялы қауым қайда, әншілер неге шықпайды, мықты спортшылар, атағы шыққандар, 60-тағы 70-тегі адамдар, жаңағы зиялы қауым дегенде біз былай түсінбеу керекпіз. Мынау әдетте былай түсінеді. Зиялы қауым деген ол анау ақын жазушы. 3-4 кітабы шыққан, немесе 10 шақты кітабы шыққан, романдары шыққан, мемлекеттік сыйлықтың иегері болған мүйізі қарағайдай жазушылар дейді да. Жоқ, біз олардан үміт күтпейміз. Мынау жазушылар одағында 800 жазушы болса, соның 10 саусақ жетпейді. Қабдеш Жұмаділов бар, Әбдіжәміл Нұрпейісов бар, Софы Сматаев сияқты, Темірхан Жетпек сияқты. Біз олардан үміт күтпейміз. Зиялылық деген ол жасы 70-тен асқан адамдар немесе ақын жазушы емес. Зиялылық деген ұлтты қорғаған, ұлттың сөзін сөйлеген, ұлтты оятқан адамдар. Кешегі Әлихандар 30-40 жасында осы жұмыстарды істеген. Демек, біз зиялыны олардың арасына іздемейміз. Біз өзіміз зиялылықты көрсетуіміз керек. Міне Макс Боқаев нағыз зиялы. Қазір түрмеде отырған 40-тан асқан азамат Макс Боқаев бүгінгі күннің зиялысы. Біз егер әрқайсымыз ұлтты оятсақ, осы жерді қорғап қалсақ, қорғауға барын шақыра алсақ, ұлт ұйымдастыра алсақ, ұлт болып ұйыса алсақ, зиялылық осы сіз бен біз. Біз басқалардың келіп сөзімізді сөйлеуін басқаны күтпейміз. Бір әнші айтты екен деп халық үдере көтеріліп, билікті төңкеріп тастамайды, немесе билік бәрін айтқанын істеп жүгіріп шыға салмайды. Бір ақын жазушы екен айтты екен деп. Міне, зиялылық ол біз көрсететін іс-әрекет. Бұл маңызды нәрсе. Әрбір қазақ яғни әр қазақтың ұлтын сүю, ұлтын қорғау, ұлт үшін уайымдау, жаны ашу және іске бара алу қасиеті зиялылық дейсіз ғой. Әр қазақтың. Және де әр қазақ зиялы болуға тырысу керек дейсіз ғой. Шынайы зиялы болу. Жалғастыра беріңіз. Сондықтан мынау ел үшін, жер үшін адам, әр қазақ жанын аямау керек. Жер үшін, ертең ұрпақтың алдында қара бет болып қалмас үшін бүгін әрекет жасау керек. Ол жаңағы барып кеудені барып оққа тосу емес, саналы түрде, белсенді түрде күресу керек, бірақ адам өз өмірін ұлттың мүддесінен жоғары қоймау керек ешқашан. Өйткені анада өліп қаламау, балам аш қалады-ау, жұмыссыз қаламау, қуғындаламау деген үрей ол қорқақ адамдардың ғана жүрегінде болады. Ол кешегі патшалық Ресей бар, кеңес үкіметі бар, ашаршылық бар, қуғын сүрген бар, қазақты осы уақытқа дейін қуғындағаны бар, және желтоқсан бар, адамдарды сондай бір төмпештеп, осы уақытқа дейін қазақты төмпештеді. Қазақтың мықты ұлт болғандығынан қорықты. Төмпештеп келіп, қазақтардың жүректерінде әлі үрей бар. Бірақ біз сол үрейді жеңу керекпіз. Ертеңгі ұрпақ үшін. Ертеңгі ұрпаққа не қалдырамыз? Біз не істеп жүрміз? Осыны әр қазақ толғанса, алынбайтын қамал жоқ. Халық қаласа хан түйесін сояды. Менің айтарым, 6 маусым күні ештеңеге қарамастан бейбіт митингке нақты талап қойып, мәдениетті түрде шығып, өз үнімізді алаңдарда білдіруге. Әлеуметтік желіде емес, үйде емес, ас үйде емес, жаңағы туған туыстармен жиналған ортада отырып емес, дастарханның басында емес, алаңға шығып білдіруге шақырам. Әр қазақты. Әр қазақ менің жалғызым, және бәріміз біріміз үшін, бәріміз үшін деген осы ұстанымды ұстап, барлығымызды бірлікке шақырам. Әр жерде бытырап жүрген белсенділікке шақырам барлықтарды. Мен барлығын мойындаймын. Әр қазақты мен батыр деп санаймын. Жаңағы бүгінгі жүйеге қарсы шығып жүрген. Бірақ адамға саяси білім керек. Ардан ойлау керек, тереңнен ойлау керек. Қалай жеңеміз деп. Әркімнің айқайлап жаңағы Ахмет Байтұрсын айтқандай, жаңағы ерлік танытқанымен айқайлап, жалғыз ағаш орман болмайды дейді. Ұлтты қорғап қала алмайды дейді, нәтиже болмайды дейді. 95 жыл бұрын айтып кеткен. Одан артық мен ештеңе айта алмаймын. Менің бар айтарым осы, Ереке. Енді осы бүгінгі әңгімемізді мен жаңағы қалай бастадым, солай аяқтағым келіп тұр. Ағайындар,
Жер отан, жер ана. Отанды сату, отанды жалға беру арсыздық. Анаңды сату, анаңды жалға беру ол арсыздықтың шырқау ұшыны. Қазағым, әр қазағым менің жалғызым. Бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін. Күллі қазақ халқы өзінің анасы үшін, өзінің отаны үшін, туған жер үшін, ертең 6 маусымда жеріміздің мүддесін, яғни ұлттық мүддемізді басқа мүдделердің бәрінен жоғары қойып, қазақ халқының мүддесін, яғни 6 миллион қазақтың несиелік қарызға батып, қамыт белін қайыстырып тұрған ауырлықтан құтқару үшін, ағайындар, және де біздің саяси тұтқындарымыз, қасиетті тұтқындарымызды, оның ішінде арнайы Макс Бокаевты, және де барша саяси тұтқындарымызға бостандық талап қою үшін 6 маусымда демократиялық партияның ұйымдастырған, демократиялық партияның бастамасымен ұйымдастырылған бейбіт жиынға, ағайындар, бүкіл қазақ халқы болып, жер үшін, қазақ халқы үшін, қазақтың абақтыдағы отырған батырлар үшін, ағайындар, бір тілім сөз айтып шығуға жарайық, ағайындар. Егер бәріміз жұмылып шықсақ осы күні, оны заңның аясында бейбіт түрде, мәдениетті түрде қалыптастырып, осындай әдет, ғұрып, үрдіс қалдырып кетсек, онда қазақ мемлекеті бұдан кейін дамып кетеді, ағайындар. Онда қазақ халқы өзінің күш екенін, өзінің билік екенін түсініп кетеді, ағайындар. Біз құртамыз, жоямыз, төңкереміз деп шақырып жатқан жоқпыз. Біз әр қазақтың ұлттық мүддесі, қасиетті құндылығы жер үшін, қазақтың халқы үшін, қазақтың батырлары үшін шығып, талаптарымызды қояйық деп барлықтарыңызды шақырып жатырмыз, ағайындар. Құдай қаласа 6 маусымда біздің жариялаған орындарда бүкіл қазақ халқын шақырамыз. Бұл билікке де сын, биліктегі қазақтарға да сын. Бұл үйде отырған, оппозиция болып жүрген барша қазақтарға да сын. Осыны естіген әр қазаққа сын бұл. Ағайындар, келесі кездескенше сау саламат болайық, барлықтарымыз Аллаға аманат болайық. Сау болыңыздар. Ереке, қолдаушымыз Алла, сүйенеріміз Конституция. Алладан табылайық. Алаңда болайық. Женеміз.